Қайырлы құрметті оқушылар, бұл бізде 70 күнде 140 есеп жобамыздың 29-шы күні. Бүгінгі есеп металдар құймасы туралы. Массасы 20 грамм, силиуминнің 40%-лық натрий гидроксид ерітіндісімен өңдеді дейді. Құйма құрамында алюминийдің массалық үлесі 90, кремний массалық үлесі 10% болса, құйманы ерітуге жұмсалатын натрий гидроксидінің массасы дейді. Енді бұл жерде қараңыздар, мына натрий гидроксид массасы дегенде мына 40%-лық ерітіндінің массасын сұрап отыр. Мына жерде нақты ашық айтпағанмен, бірақ басында бізге процент бергендіктен ол ерітіндіні сұрады деп қараймыз. Бұл кітап сіздерде оқулықта берілген металдар құймасы, металдар өндірісі деген тараудағы. Так, енді онда қалай шығарамыз? Бірінші мына құйманың құрамындағы металдарды тауып алайық. Метал бұл жерде алюминийдің массасы 20-ның 90%, 0,9-ға көбейтеміз 18 грамм. 18 грамм алюминий болса, онда қалғаны кремний деген сөз. Яғни 20-ның 10%, 20-ны көбейтеміз 0,1-ге, немесе 20-дан 18-ді азайтсақ та болады 2 грамм. Енді бұл жерде екеуі де натрий гидроксидімен реакциясы жүреді. Онда бірінші 2 алюминий плюс 2 натрий гидроксиді плюс су. Су болатын беді бізде. Бұл жерде натрий алюминий O2. Натрий алюминаты және су. Сутек газы. Сутек газы. Так, теңесе ме мұнда? Мұнда 2 қойсақ, 2 алюминий. Так, оттегіміз 4 болып кетті. Оттек теңеспей тұр, онда мына жерге 2 суды жаза қояйын. Так, сонда мынаның алдында 3. Сонымен енді теңесті міне. Оттегіміз 4 болды. Сутегіміз 6, мұнда 3. Иә, осылай болады теңдеуіміз. Бұл енді кішкене қыздырған жағдайда жүретін реакция болып тұр ғой. Енді алюминийдің массасы бізде 18 грамм деп бар. Осы арқылы біз натрий гидроксидінің массасын табайық. Мынаның массасы 2 стек. Мұнда 54. Мына 40-ты 2-ге көбейтеміз 80. Енді осыдан 2-ті тапсақ, 18-ді 80-ге көбейтеміз, бөлеміз 54-ке. 18 көбейтілген 80 бөлеміз 54-ке. Нақты шықпай тұр, жуықтап 26 6 6 болып кетеді. Онда 26-да 6 6 7 деп алайық. Грамм. Біреуін таптық. Ал енді екіншісі. Кремний мен 2 натрий гидроксиді. Бұл жерде де сулы ерітіндісі H2O. Натрий силикаты және сутек газы түзіледі. Бұл реакцияда сутек газы түзіледі. H2. Енді теңестірсек, барлық жер тең ғой дейміз. Сутектің алдында 2 қоямыз. Оттегіміз 3, 3. Дұрыс. Енді кремнийдің массасы 2 грамм болған, натрий гидроксидінің массасын Y деп қояйық. Мұнда 80, мұнда 28. Онда 80-ді 2-ге көбейтеміз 160, сонда 160-ты бөлеміз 28-ге. Жоқтап 160 бөлінген 28 5,714. 5,714 грамм. Енді мына натрий гидроксидінің жалпы массасын тауып алайық. Масса жалпы натрий OH қанша? Ол жаңа біріншіде 26-да 667 болды, екіншіде 5,714 болды. Енді 5,714-ке қосамыз 26,667-ні, 32-де 381. 32,381 грамм бұл жалпы натрий гидроксид. Енді ол 40% деген, онда масса ерітіндіні табу үшін осы еріген заттың массасын массалық үлеске бөлеміз. 32-де 381-ді бөлеміз 0,4-ке. 0,4 дегеніміз 40% дегеннен шықты. 0,4-ке бөле қойсақ 80-де 95. Жоқтап 80,195 грамм. 80-де 95. Енді бізде 81 деген жауап тұр. Онда жоқтап бұл 81 грамм деген сөз. Болды. Бұл есептің шығарылу осылай. Енді есеп қатты қиын емес. Ең басты қоспаның құрамында әрбір металл таптыңыздар. Мына екі реакция бұл жерде қиынырақ болады. Мына екі реакцияны көп бұл жиі кездеспейтін реакциялар. Бұл екі реакцияны білу керексіздер. Мынау натрий алюминаты деп аталады, мынау бізде натрий силикат деп аталады. Енді әдеттегідей осыған ұқсас бір есеп бар. Ну, бірақ шартын кішкене ғана өзгерттім. Міне, массаны бізде 25 грамм дедік, жаңа силиумин 40% натрий гидроксид бәрі қалды. Ну, бірақ мына жерге тығыздық қосып қойдым. Енді жаңағындай массаны тапқаннан кейін бізге тығыздық көлемді сұрап отыр ғой. Ең соңында көлем табу үшін мына формуланы жақсы білесіздер. Массасын, жаңа натрий гидроксид массасын тауып аласыздар. Алдыңғы есептегідей сосын оны тығыздық пен массалық үлеске бөлесіздер. Массалық үлес дегенде мынау 40%-ды санға айналдырасыздар. Тығыздық міне берілді. Қалған есептің қалған бөлігінің барлығы бірдей міне. 90%, 10%. Бұл есепті өздеріңіз шығарып көріңіздер.
Аман сау болыңыздар, ертеңгі есепте жүздескенше.